Sabır menen tözümnün kalıbısın Ramazan. 11 ayda oralgan sağınışım Ramazan. Jürektegi imanım kavuz aşkan Ramazan. Jaksılar men bas kosup ağız aşkan. Oralgan kabıl bolsun ustağan jan. Orası Löpay, ağa, bugün kavuz aşar bağdarlamasına hoş geldinizdir. Elge osu aqıl aytatın, jönge salatın, sözünen köp ibrat alatın özleriniz sekildi. Қоғам қайраткерлерімен сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Енді Оразгүл апай, сізді көптен бері осы бағдарламаның төрінен көргіміз келетін. Себебі ораза деген кезде біздің аузымызға Оразгүл деген сөз қатар келді. Сіздің әулетіңізде, сіздің есіміңіз қойғанда оразаның тарихы әрде сияқты сіздің әулеттегі. Осы жайлы ораза туралы бастап айтсақ, тақырыпқа қатысты. Жалпы менің әжем Рыспала деген кісі, жалпы өзінің аты Рысбек екен, кейін Рыспала деп кеткен. O kısı baydan kızı bulgan eken, Sätbike, Rıspike degen bir atasının iki kızı bulgan eken, iki önde molda jaldap dini savatı, Arap tilinde savatı bulgan. Äpteke deyin oqıgan. Sondan o kısı öte dindar adam boldı. Bes mezgil namazı ağızdan Allah'sı tüsken jok. Bizdin men ülken ağamnın atında sol özü kitapka qarap Mübaşar Khan dep koygan. Мен туылғанда енді өзімнің әкем мен шешем сол кезде Роза Бағланова атақты өзінің атағын алып ауылға концертпен келіп жатыр екен Роза деп қоямыз деп солай деп атап деді. Мен өзі 10 күні туғам ақпанның. Бірақ кейін сол жаңағы селсеветке барып туу туралы куәлікті алғанға шейін ойланып ұлау ораза айында туылды қасиетті айда өзінің ырыс несібесімен бұл бір сондай қасиетті ай. Bunu attab ötüge bolmaydı. Roza dep ayta berindir. Bırak bunun janağı tuğ tural kualeğine Orazgül dep yazamız dep. Menin adımız sol Orazgül dep koygan eken. Sol bizim üyde özü Oşan degen ülken babamızın 7 balası bolgan. Sol Omar degen bir balasının sol äyeli. Sonday dindar molda kısı bolgan. Bizim aulda oraza tutkan kezde endi o kezde ülken meşittir jok. Үлкен үйлерде көймес біздің залымыз кең болатын еді. Сонда мен ауызды ашқаннан кейін тарауих намазы біздің үйдің сол залда. Оқып, Құранды оқып отырғанда сол жаңағы қателерін бәрін сол біздің апаммен туралы ырыспалайсың, қалай мынау қалай айтылады деп сөйтіп отыратын апам болды. Сондықтан біздің үйге біз сол кезде жаңағы енді ол кезде қызық көріп сәресшеміз ғой. Солай болдық. Ықлас, фахиллах сүрелерін сол кішкентай кезімізде ағам Шархан екеумізге кішкентай кезімізден жаттатып өсірді. Мен ақпан айында туылғанда, ақпан айында болса 52 жылы ораза келген болса, кейін 37 жылдан кейін мен 37-ге келгенде сол ақпан айына қайта келді. Ол кезде енді партия совет қызметіндеміз, бірақ менің өзіме ой келді. Менің атым осындай айда туылған, апам маған кішкентай кезімде үйреткен. Біз енді қанша атеист болғанменен өз дінімізді ұмытпауымыз керек деп сол 37-нен бастап ораза тұттым. Жорағы, енді сіздің үлкен осы мал шаруашылығындағы өте білікті маман екеніңізді білеміз. Және бұл салада ғана емес, өз өмірлік тәжірибе жинақтаған үлкен азаматсыз. Мына Мұхтар Шаханов ағамыздың бір жазбасынан оқып едім. Ежелгі отырар заманда сондай бір адамдарды емдейтін орталықтар болыпты. Ешқандай дәрімен басқамен емес, сол ауырған адамдарды күніге 2-3 адамға жақсылық жасаттырады екен. Сөйтіп, жаңағы нәтижесі және қолма қол болып, жаңа ауырған адамдар айығып кетіп жатады дейді. Және бұл Мұхтар Шаханов ағамыз таңғалады. Осыны мен 2-3 жылдың бедерінде бір Америкада осындай клиника ашылған жөнінде және осындай емдеу тәсілімен ашылғандығы жөнінде бір журналдан оқып, мен таңғалдым дейді. Жалпы енді жасалған жақсылық ол сол күйі кетіп қалмайды, оның әр түрлі сипатта жақсы қарымтасы болады. Өз өмір тәжірибеңізде болды ма? Осындай бір садақалар арқылы, болмаса бір жасаған жақсылықтар арқылы, бір жолдардың ашылып кеткені, болмаса бір келіп тұрған, бір тіреліп тұрған мәселелердің шешіліп кеткені деген сияқты. Қазақ деген халық өз философ халық қой. Қазақтың өсуі, өркендеуі бірінші үлкен кен байлығы жер болса, екінші экономикасы мал шаруашылығы. Сол малдың төңірегінде өсіп, осынша жерді сақтап, ата-бабамызға беріп жатыр, соның бәрі осы тәрбиеден басталады. Біздің отбасында тәрбие жаңа айтылған кезде бәріміз алдымызға мақсат қоямыз. Әрқайсымыз алдында мына я Алла тағала мыналарды орындасын жазып қоямыз, сол орындалады. Ол үшін ниет дұрыс болу керек. Ниет. Біреудің алла жібін аттамау керек. Мынау біз енді партия кезінде қызмет жасадық.
Сонда партияның да мына Құрандағы қағидамен бір дейтін партияның жаңа коммунистік мораль деген сөз сондай болды. Аталарымыздың сол бойындағы ата дінімізді сақтап қалудың бір жолы империяға ашық шықпаса да, сол баласының атын қойды, қызының атын қойды, тығылып намаз оқыды, тығылып ораза ұстады. Сол сәттегі солардың дұғасымен қазір осындай егемен елге жеттік. Енді ораза айының бір ерекше Алла Тағаланың бір сыйы адамзат баласына берген. Бұл осы айда бір ерекше түн бар, ол Қадір түні. Сіздің өміріңізде Қадір түні бір тілектеріңіз қабыл болған немесе соны ерекше күткен жалпы өзіңіздің отбасыларыңызда Қадір түнінің орны қандай осы түні? Қадір түнінің алдында біз сұраймыз, алдымызға мақсат қоямыз, әрқайсымыздың ішімізде болады. Сол кезде ораза ұсталынатын, ораза. Сол Қадір түнінің алдында баяғыда аудандарда үш бастық болатын, бірінші хатшы, председатель, тағы жаңағы басқасы болатын. Сол ораз сол содан кейін бірінші сол Қадір түнінен кейін Сарыағаш ауданының әкімі. Отбасыңызда болды. Алладан иә. Мен енді жас кезімде осы ойлап, осы сұрайтын біздің мынау мал шаруашылығында қызметкер затемі саласында кезінде барлық ауданның облыстың басшылары мынау мал мамандарынан болды ғой, агрономдар болып жатты шаруашылықтың. Сонда ойлайтынмын осы осындай ең жоғарғы затемкадағы сала ол мына селекционер болды. Сол мен сол ойлаған ойым іске асып, ол үшін әрине ждақатты соған қарай бағытталу керек, білу керек, жұмыс жасау керек. Республикадағы сол саланың бастығы болып істеді. Иә. Бұның бәрі сол ниет түзу, алладан сұрау іштен иә. Оны жұртқа жария қылмастан әр адамның өзінің ішкі сыры болады, сол сырымен байланысты. Ол үшін әлгі Құран салып кеткен жол бар ғой, содан шықпау керек. Ол жұрттан жасыра алмайсың, ол Алла көріп отыр ол бәрі. Жүкең енді өмір бақи, сол сауап тірлікпен өсіп келе жатырмыз. Одан басқа екеуміздің қолдаушы қорғаушымыз жоқ. Мысалы, ең бірінші жасаған жақсылығы туған нағашысының бұрынғы әйелінен баласы болғанда, сол үйленбей жүрген барып менің енем айтып болды деп жүр. Соны үйлендіріп үйге әкеліп сөйттік. Содан кейін екеуміз де бастық болып кеттік. Сондай ғой. Өмірімізде сол ол жерге барғанда да біреулерге ылғи айына бір рет сауап тірлік істемесек ол болмайды. Оны біз істейік деп істемейді, бізге келеді. Қазақта бір жақсы сөз бар екен, бір нәрсені ұмыт, бір нәрсені ұмытпа. Біреуге жасаған жақсылығыңды ұмыт, біреуден көрген жақсылығыңды ұмытпа дейтін сөз бар екен. Шынымен де адам өзі ұмытып кеткенмен Алла ұмытпайды, оның алдындағы жолдарын ашады. Осы біздің өсу жолдың бәрі сонымен келеді. Керемет. Енді жораға қазақта және тағы бір жақсы сөз бар. Жібекті тұта алмаған жүнетеді, аруды күте алмаған күңіретеді дейді. Әйел ерінен көп жиі көрініп жатса, ел алдында сөйлеп жатса, ең бірінші өзінің ағайындары айналасы күңкілдей бастайды. Сенің әйелің өзіңнен озып кетті деп. Сол күңкіл сол әйелдің болмаса сол отбасының тыныштығының түбіне жетеді. Енді ол жағдай сіздің де басыңызда болған шығар, қалай жеңіп шықтыңыз аға? Біріншіден тек қой тек. Жаңа айтып жатыр. Үлкен бабалары мынау Мойынқұм өңірінде үлкен соғысының атында үлкен бір жота бар, ошан төбе деген төбе бар. Тегін айтылмайды, халық өте шебер ат қоюға. Үлкен бай болған кісі, корейлер келіп, кезінде бір кездесу болған кісі айтты, біз сол ошан байдың етікшісі болғанбыз, біреу малшысы болғанбыз деп. Ол деген сөз, ол мынау революция кезінде ғой, байлардың бәрін шетінен жаңағы халықты қанат деп айтқан. Негізі халықты қазір мына кәсіпкерлерді қолдап жатырмыз ғой, жұмыс беріп жатыр. Сол кезде сондай тектен келеді бірінші, екінші орыс ұлтжанды адам. Біз қатар өстік, қатар жүрдік, табысымыз да, оқуғада да озат болдық. Бірде оқып жүріп партия қатарын өттік, бірде орден медалі алып жатырмыз. Қызметте де солай. Біресе мен себепкер боламын, біресе Оразқұл себепкер болады. Ал енді жалпы отбасы деген сөз қазақта бәрін салыстырады ғой. Ерлі зайыпты ол енді ауыл шаруашылығын баласың, анау бұрын жер жыртқанда өгізбенен жыртатын соқыма. Соқыдағы қос өгіз дейді. Егер сол қос өгіз бірдей тартса, жер жыртылады, бірдей тартпаса, жер жыртылмайды ғой. Өмірде солай. Ерлі зайыпты болсаң, сол өмірдегі барлық отбасыдағы қиыншылықты, тәрбиені бірдей алып бару керек. Өйткені Оразқұл жұмыс барысында бір балақ, жұмыс кезіндегі кейбір нені сынды, мен сыншы үйден сын айтып жатамын. Мына жерің дұрыс болмады, мынандай қылса қалай болады деп ақылдасып жатамыз. Енді біз бір-біріміздің қызметімізге жұмыс барысында араласпаймыз. Үйге келгенде от ағасы есебінде барлық соңғы сөзді ақылдасып, сосын қалай шешесің деп маған айтады. Сосын таразыға салып,
жаңа өгізілмейтін, арбасынбайтын. Сондай бір қоғамға пайдалы, отбасыға пайдалы тірлікті шешім жасады. Балдар да соны көріп өсті. Жалпы осы отбасында дұрыс сақтап, оның әулет болуына ұйытқы болып, сонымен қатар елдің де жұмысын атқару сізге қаншалықты ауыр болды? Меніңше олар бөліп жаратын жұмыс емес. Анасы кім екенін білмеймін, біреу айтқан екен, балалар, бұл кісілер біз тәрбиелеген жоқ, өздерінің өмір сүруімен көрсетті деп. Дегенменен біз халыққа істеп жатқан жұмысымыз сол үйде де солай жалғасты деп ойлаймын. Менің қызметте жүргенім менің қыздарымның үй шаруасына үйренуіне алып келді. Әкесінің қызметте жүргені ұлымыздың малға қарауды үйренді. Алғашында бір қызықтар болды енді баламызда. Жемді көп беріп қойып, қойларды көп тығылған, бірақ кейін-кейін бәрін үйренді. Олар үйден біздің жұмыс басты болғанымыз олардың ерте есеюіне, үй шаруасына пісіліп шығуына. Сонда марқұм енемізге біз айтатынбыз, екеуміз екі ауданда әкімшіліктеміз. Не қалайсыз, қандай сүт қалайсыз, қандай ет қалайсыз, алып келеміз осы үйде ұстамайық дегенде, сендер әкімсіңдер. А бұлардың кім болатынын қайдан білесіңдер? Әкім болып бара жатса, білгендері артық болмайды. Бірақ бұлар бәрінен өту керек деп, сол біздің әкеп беретінімізге мүсе тұтпай, енем марқұм барлық балаларымызды малға да қарауға, саудаға да жасауға, егіншілікте барлық дәм үйдің алдында өсіп тұрды. Соны өсірді, өсті балаларымыз. Енді осы қазақылығыңыз, осы мынау керемет бойыңыздағы осы рух, намысты Астанаға жұмыс барысымен ауысып келгеніңізде жәйгемен ала келдіңіз. Мынау Астананың көшелерінің қазақылануы, немесе қазір Астанаға емес, Астананы Астаналар қаласы деп айтады. Өйткені бұның көшелерінде кезінде бір-бір астаналардың атауы берілді. Осы жақсы игілікті жұмыстар сіздің осы тіл басқармасын басқарып тұрған тұсыңызда жүзеге асты десек болады. Енді бұл өзінен өзі тәуелсіздікке әркім әрқалай үлес қосып жатты ғой. Және бұл осы жердегі қалыптасып қалған неше түрлі ұлттардың ортасынан осындай бір ойып тұрып қазақтың хандарының астаналарының атын беру сізге қандай тәуекел болды осыған баруға, немесе ондай қиындықтар туған жоқ па, ешқандай ұшусыз осыларды қалай шешіп жібердіңіздер, осы бізге қызық. Енді өсіп жатқан ұрпақ үшін. Сол біз мен алғаш келген кезде елбасының мақаласы шықты. Мынау Целиноград деген бір біздің солтүстік облыстың орталығы емес пе? Неге мына көшеде бірде бір қазақша атау жоқ деп? Қазақтың атауы емес, қазақша атауы жоқ болған ғой. Мысалы, қазақта бейбітшілік деген сөз жоқ сияқты Мира деген көше болған. Қазақта жеңіс деген сөз жоқ сияқты Победа деген көше болған. Енді бұл Қазақстанның облыс орталығы болды ғой. Содан кейін сол алғаш президенттің 96 жылғы сұхбатынан кейін осы жерде 27 көше қазақшаланған. Соның біреуі Карл Маркс көшесіне Кенесарының атын берген екен. Мен алғаш келген кезде осыған қарсы мақала шығады. Кім ол Кенесар деген Карл Маркстың атын ауыстыратын деп. Сосын мен түсіне қойдым жағдайды. Бұл жерде халықты кінәлауға болмайды, тарихты білмейді. Содан Алматыдан тарихшыларды, Кенесарын зерттеген жазушыларды шақырып, осы оқушылар сарайында Кенесарының өмірі жайында әңгіме айтқаннан кейін жұрт түсініп, әсіресе оның үстінде мына Павловтың сөзін келтірдік. Өзі орыстың үлкен тарихшысы Павлов деген жазады. Орыстар мені кешірсін, біз Ресейде Кенесарға тең келетін қолбасшы жоқ деген. Осы тарихта келетін кезде енді 1997 жылы келсе, сонда 27 көше ауысты. Содан кейін бір көше, екі көшемен ғана тұрды. 2006 жылы мен тілдерді дамыту басқармасына келдім. Соға шейін әбден іште дайындалып келген нәрсе менің бағыма Асқар Ұзақбайұлы әкім болып келді, ол кісінің орынбасары болып Аманшай Бермек Әмірханұлы келді. Сосын біз сол жерде ақылдасқанда көшелердің атын ауыстыру үшін бізге ономастикалық комиссияның құрамын ауыстыру керек. Бұрынғы қалалық ономастикалық комиссияның мүшелері сәулет басқармасынан, екі әкімшіліктен, қалалық чиновниктер болатын. Бір-екі ғана жаңағы қоғам қайраткерлер, тарихшылар болады. Біз түгелінен мемлекет қоғам қайраткерлеріне тарихшылардың, мысалы марқұм болып кетті көбісі, Әбіш ағамыз, Рымғали, Нұрғали, Ақселеу, Сейдімбек, Нұрғожа, Ораз, үлкен сондай
үлкен-үлкен кісілердің барлығы, Фариза Оңғарсынова, Айтары бар, Мұрзатай ағамыз марқұм болды. Ұлттың қаймақтар ғой біздің. Ұлттың қаймақ. Сол 15 адам сол кісілердің ұсынысын жинадық. Елбасының тарих толқында кітабындағы біз қазіргі уақыттан емес, жұртқа тарихты білдіретін үлкен-үлкен оқиғалар өткен жерлерді, үлкен ұлы тұлғаларды, алаштың арыстарының атын қою керек деп соның барлығын. Бұл менің Ырыспал апамның сол тәжірибесін кезіндегі мен мектепке барған кезде біздің үйдің қасында кәдімгі типтік үш этажды мектеп болды. Шу ауданының дружба совхозында. Үйдің түбіндегі орыс тілді мектепке бермей, мені 4 шақырым жерге қазақ тілді мектепке берді. Тасыда. Сонда ол кісі айтты, орыс тілінде оқыса, оның тарихын да білмейді, мәдениетін де білмейді, тілін де білмейді. Сондықтан қазақ. Сол тәжірибе мен Астанаға келгенше мысалы, тек қана Целиноград емес, Шымкенттің өзінде де осындай жағдай еді. Алға баста істедік, ол жерде де мысалы, 50 елді мекеннің 38-і Орловка, Михайловка, Китаевка еді. Бір сәрлік республикам кезімізде оны ауыстырдық. Сарағашқа әкім болып барған кезде, Сарағашымызда бізді қырған Таболиннің атында ауыл бар еді, Черняевтің атында ауыл бар еді. Сояқтың барлығын ауыстырып, тәжірибе жинап келген сол тәжірибе. Оны ел басынан бастап, сол аномастикалық комиссия қалалық мәслихат қолдады. Бірінші қазақтың бұрынғы астаналарының атын қойдық. Сосын қазақтың 4 құбыласы сай кез келген 14 өңір, 2 қала өзіне керек ауылды елді мекеннің атын қазаққа, ұлтқа қызмет істеген алаштың арыстарының бәрін Астана қаласынан атын табатындай. Керемет. Ол халыққа рух береді, тарихын түсіндіреді. Иә, сол көшенің бойымен жүріп келе жатқанда, сол қалада жүріп келе жатқанда әсерін алып, сол тарихи жадын орнап, мына қазіргі. Ешкімді өкпелеткен жоқпыз. Рухани, мынау жаңғыру, ұлттық жаңғыру деген нәрсе сол кезде негізі басталған екенін біз көріп отырмыз. Астананың 92% көшесін қазақшалады, қазір 94% болды. Жалпы Қызылордадан да Шымкенттен де озып кетті Астана. Оразгүлпайына осы жаңа заман дидарында қазақ қызының келбеті, қазақ келінінің келбеті қандай болу керек? Мен тәуба деп айтамын. Тәуба деймін, өйткені мен қаладағы көп келіндерді білемін. Мысалы, мен өзім келінмен құрдас, жалпы жас келіндердің, осы өзіміз түсірген ағайын туыстардың келіндеріне қарасаң, қазір көп, тіпті мен кейде ұялам, біз келін болып түскеннен қазіргі келіндер бізден озып тұр. Бұл келіндердің мынау әлгі бір ата-бабадан қалған сарықтықтың жоғалып кетпей дер кезінде орнына келген. Қазір келіндер менің замандасымда түскен келіндерден көшелі ілгері. Біз қалағандай келіндердің саны көбейіп келатыр, лайым көбейе берсін. Бұрын қалада тұрғатын келіндер біреу екеуден артық тумайды. Қазір мынау қалаларда балабақшаның, перзентханалардың жетпей жатқаны біздің айналып кететін келіндердің сол ибалы, иманды келіндердің. Жас келіндер түскеннен кейін қазір сол ошақта белгіленіп қалуға, сол өзінің ерінің жағдайын жасауға, сол жерді көбейтуге өте құлшынысты келіндер көп. Ол енді әлгі қызметін істеп, мүмкін киген киімдерінде, жүрістерінде бір әлі жөнделетін жағдайлар бар шығар, ол үшін біз көп жұмыс істеуіміз керек. Бірақ қалың көпшіліктің арасында мен көріп жүрген келіндерге мен өз басым ризамын. Көп келіндер қазір атайды. Мысалы, мінекей 14-15 жыл болды келініміз қолымызда. Бұл үлкен жетістік деп ойлаймын. Үлкен қалада, үлкен атана мен сол балаларды тұрып, бұндай келіндерден айналып кетсең болады. Жораға, Оразгүл апай, арнайы біздің ауызашарға келіп, осындай сүбелі жақсы сұхбат жасасқандарыңызға көп рахмет айтамыз. Отбасыларыңыздың ырыс берекесі тасып берсін. Алланың панасында болыңыздар. Бүгінгі ауызашар бағдарламасы осымен тәмам. Ораза ұстаған мұсылман адамның екі қуанышы бар. Біріншісі ауыз ашқан сәтте, екіншісі ақыретте Алланың жүзін көргенде. Алла елімізге, жұртымызға, барша мұсылмандарға осы қос дүниедегі қос қуанышты да нәсіп етсін. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Және асыл арнаның арнайы сіздің отбасыңызға біздің арнамыздан сыйлық Құран кәрім және арнаның төл өнімдері. Ой, рахмет, рахмет, рахмет. Алладан қайтсын, рахмет. Енді сіздерге тілек осы анау жастардың тәрбиесіне осы передачаларыңыз өте күшті, жақсы, осындай мазмұнды мағыналы көбірек берсеңіздер біздің халықты тәрбиелеген, бұлдар да жастарды тәрбиелеген үлкен әсері болады.